Сәлем достар, бүгін біз банафифай пирогын дайындаймыз. Ол үшін бізге 200 грамм сары май, 150 грамм қант керек болады. Ол екеуін жақсы араластырып бір массаға келтіреміз. Сосын 2 жұмыртқаның сарысын қосамыз. Оны да жақсылап араластырып бір массаға келтіріп 350 грамм ұн қосамыз. Және де бір шай қасық қопсытқыш. Жақсылап араластырып песочный тесто дайындаймыз. Қолымызбен жақсылап қамырларымызды біріктіріп қамыр дайындап аламыз. Достар, мені қолдап, каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір жазып кетіңіздер. Қамырымызды жақсылап илеп алдық. Дайын болған қамырымызды демалдырып қоямыз. Форма дайындап алдым. Формаға қамырымызды жақсылап жайып, бортикейін шығарып, қолымызбен жақсылап жайып аламыз. Мен бұл пирогты аптасына бір рет жасаймын десем болады. Балдарым өте жақсы көреді. Өте дәмді болып шығатын пирог. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Барлығын тегіс қылып жайып, қолменен формаға жайып әдемілеп көлемін келтіріп аламыз. Жандарын да тегістеп аламыз. Шанышқымен орталарын сәл-сәл басып, тегістеп әдемілеп аламыз. Қамырымызды 180 градуста пісіре аламыз. Біздің пирог дайын. Бетіне вареный сгущенканы салып, менде бір банка вареный сгущенка кетті. Жақсылап жайып, төсеп аламыз. Тегістеп аламыз. Енді бізге 3 банан керек болады. Бананымызды ашып, тазалап, жақсылап, турап, дайындап аламыз. Турап дайындап алған бананымызды пирогтың бетіне, вареный сгущенканың бетіне жақсылап теріп шығамыз. Енді бізге 500 грамм сливки қажет болады. Сливкемізді жақсылап миксерлеп, оған 150 грамм қантты бөліп қосып отырып миксерлейміз. Қоюланғанға дейін миксерлейтін боламыз. Біздің креміміз дайын. Мен уже мына жерде кремдерімді салып жатырмын. Кондитер қапшығына кремімізді салып, пирогтың бетіне құйып шығамыз. Пирогымыз дайын болып қалды. Жақсылап бетіне кремін салып, пирогымызды кемінде 2-3 сағатқа тоңазытқышқа сақтаймыз. Кремі қатып, вареный сгущенкасы жаңағы пирогқа сіңу үшін мінекей өте әдемі болып шықты.
менде пирог 5-6 сағат холодильникте тұрды. Енді бетіне азғантай какао ұнтағын сеуіп, бұл маңызды емес, бұл жаңағы әркім қалау бойынша сеппесеңіз де болады. Әдемілеп бір келке етіп сеуіп аламыз. Какао ұнтағын сеуіп болдық. Енді пирогты кесіп көреміз. Пирог өте жұмсақ, нәзік болып кесілуде. Мінекей пирогымыз кесілді. Өте әдемі, өте жұмсақ. Міне орталарында көрсетейін. Кремде, вареный, сгущенкасы да бәрі әдемі болып тұр. Сіздерге де дайындап көруге кеңес беремін. Мен уже дәмін көргенмін. Өте дәмді, өте жұмсақ. Даже уже жартысы жеңіп, балдарым жартысын жеп қойды уже пирогымның. Өте дәмді болып шықты. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Тағы да өте көп рецептер шығады. Рахмет.